Исәнмісіз турдан тұр эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Татарстанға инвестициялар жәлеп ету қиын, әмме мүмкін. Привлечь инвестиции в той ситуации экономики, в которой мы находимся сегодня, это точно победа. Осы барушы елда республикаға нинди илләрдән инвестициялар килген? Толырак Ләйсән Сабирова репортажында. Бірінші һәм икенче бала өчен яңа йыл бүләге. Бездә Россиядә күбрәк кеше була. 2018 елдан кертеләчәк яңа төр социаль түләүләргә кемнәр дәғва итә ала? Гөлназ Сәйфетдинова белеште. Тәүлегенә 500 куб метр калдык суларны чистарту өчен комплекс ачылды. Болгардан Руслан Сынджинов. Татарстан инвестициялар жәлеп итү буенча башка төбәкләргә үрнәк булырлык бүген безнең республикага шундый югары бәяне Россия президенты Владимир Путин да бирде. Ул Мәскәүдә Дәүләт Советының төбәкләрдәге инвестиция мөхитенә багышланган утырышын уздырды. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Җыенда катнашучылар бу мөхиткә бизнесны җәлеп итүнең төрле төбәкләрдәге тәҗрибәсе белән таныша. Татарстан ни өчен үрнәк һәм алга таба активлыкны саклар өчен нинди каршылыкларны хәл итәргә кирәк? Конечно, я вас поздравляю с наступающими праздниками и хочу поблагодарить за работу в уходящем 2017-м, пожелать дальнейших успехов. Дәүләт Советының бу утырышын Владимир Путин яңа йыл белән тәбрикләү һәм уңай инвестиция мөхите булдырган төбәкләрне атаудан башлады. Татарстан Республикасы иң еш яңғырағанларының берсе. Это Татарстан и Чувашия. Та же Тульская область, Калужская, Тюменская, Ульяновская. Куп нәрсе урнардағы команданың ішліклілігіннен тұрады президент. Новгород өлкәсі губернаторы бұл іште Татарстанның тәжірбесінен пайдалануын яшірмей. Конечно, мы опирались на опыт Калужской области, Республики Татарстан. Әлбәттә, без Калуг өлкәсе, Татарстан Республикасы һәм башка төбәкләр тәҗрибәсенә таяндык. Алар кыска вакыт эчендә уңайлы эшлекле мөхит булдыра алган. Бу җирле командаларның җитди эш нәтиҗәсе. Инвестицияләр җәлеп итү ул ил тотрыклылыгын тәэмин итүче сәяси бурыч, чөнки бу яңа эш урыннарында бюджетка кергән салым да, яңа технологияләр, шул исәптән яңа карашлы кадрлар да. Ә бу инде турыдан-туры тормыш сыйфатына тәсир ясаучы шартлар. Именно это создает реальные ресурсы, увеличивает ресурсы для развития здравоохранения, образования, социальной сферы в целом, для реализации программ благоустройства и улучшения городской среды, реализации экологических проектов. Әйтик, біздің республика тәжірибәсін алып, башқа төбәкләр территорияларын төзекләндіру проектын башлады. Шарада шулай ук төбәкләрнең финанс мөмкинлекләренә дә тукталдылар. Аларның күбесе Россия хөкүмәтеннән коммерцияле банкларга түләгән процентны киметүне, бюджеттан файдалануда мөстәкыйлекне арттыруны сорый. Хөкүмәт грантларыннан файдалану һәм кремгә салымны кайтару да зур ярдәм булыр иде. Айгөл Бәдретдинова, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның инвестиция җәлеп итә алуы ул икътисади, сәяси һәм социаль үсешнең нигезе. Бүген Казанда Татарстанга инвесторлар җәлеп итү нәтиҗәләре турында зур сөйләшү булды. Бу эшне активлаштыру өчен эчке резервларны кулланырга кирәк диләр. Сәнәгать мәйданнары булдырып, алар буш торудан мәгънә юк. Хөкүмәт рәисе Алексей Песошин инвестиция үсеше агентлыгының еллык коллегиясендә катнашты. Быел инвестиция күләме арткан, әмма дөньядагы сәясәт тәсир итми калмый. Кайсы илләр Татарстанга ышанып килә, ә кемнәрне китерәсе бар әле? Ләйсән Сабирова репортажында. Сәнәгать, мәгълүмати технологиялар, авыл хуҗалыгы, фән һәм мәгариф инвесторларны җәлеп иткән тармаклар бу. Толя Миңнуллина кызыл күлмәктән җиңү төсе. Бүген һәр яңа инвестор зур җиңү ди. Дөньяда барган сәяси вакыйгалар билгеле инвестиция картасында да чагылыш тапмый түгел. Әйтик, соңгы елларда Төркиядән кергән инвестицияләр күләме кимегән. Әмма әле дә ул безнең әйдә баручы инвестор булып кала бирә. Шулай ук соңгы елда Германия, Нидерланд, АКШ компаниялары тарафыннан Татарстанга карата кызыксыну арткан. Быел татарстанлылар үҗәтлек күрсәткән төп капиталга 677 миллиард сум җәлеп ителгән. Узганыннан 35 миллиард сумга күбрәк. Иң зур проект Таев компаниялар төркеме белән Германияның Линдесы арасында этилен комплексы төзелеше. Тагын берсе Schneider Electric сәнәгать процессларын камилләштерү буенча алдынгы компания. Россия базарына Татарстан аша керергә булалар. Беренче инновацияле үзәк Иннополиста киләсе елда ачылачак. В Татарстане на самом деле очень серьезный научно-исследовательский потенциал. Җирле вузлар белән хезмәттәшлек урнаштыра алдык. Безгә әйбәт кадрлар кирәк, бу ихтыяҗны канәгатьләндерә алачак. Икенчедән, сәнәгать мөмкинлекләре зур. Чит ил инвесторларына ярдәм күрсәтү бу ил президенты куйган бурыч, чөнки инвестиция активлыгы алдагы елларда ил икътисады үсешенең бер юнәлеше булачак. Россиядә инвестиция турында закон бар. Владимир Путин бу эшкә алга таба да ярдәм күрсәтәләчәген әйтә. Татарстан премьер-министры исә сәнәгать паркларына инвесторлар җәлеп итүдә дә үҗәтлек сорый. Инфраструктура без реальных инвесторов и резидентов – это бесполезная трата средств.
Необходимо проводить работу с каждым потенциальным инвестором индивидуально, помогая ему оперативно решать возникающие вопросы и проблемы. Дәүләт шәхси партнерлык буенча эшне көчәйтергә кирәк. Беренче тәҗрибә проекты Чаллыда гамәлгә керә. Предполагается строительство спортивного комплекса. Спорт комплексы төзеләчәк. Дәүләт бина бирә, ә инвестор коммерция нигезендә эшләячәк. Әмма ул аз кермле физик мөмкинлекләре шикле өлкән кешеләргә бушлай хезмәт күрсәтергә җаваплы. Бу механизмны калган районнарда да кулланасы килә. Татарстанның инвестиция өстенлеген Яшел Үзән, Түбән Кама һәм Чистайга өстенлекле үсеш территориялары да бирегә тиеш. Хөкүмәт рәисе җирле хакимияткә җаваплылыкны арттыруга кирәк ди. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр канала. Яңа елда туганнар өчен яңа ел бүләге 1 гыйнвардан гаиләдә дөньяга килгән уллыкка яки кызлыкка алынган 1 балага ай саен өстәмә түли башлыйлар. Тик бу аерым бер категория кешеләргә кагыла. 2 сабый туучыларга да шундый ук мөмкинлек була, анысын ана капиталы хисабыннан күчерәчәкләр. Шикләүләр дә бар. Дәүләт ярдәменә кемнәр дәгъва итәләр һәм айлык түләүләренең күләме нинди? Гөлнар Сәйфетдинова белеште. Яңа төр айлык түләү турында мәгълүмат барлык социаль яклау бүлекләрендә куелган, һәр кем таныша ала. 3 бала тапкан Эльвира ханым бу категориягә керми, әмма башкалар өчен сөенә. Күбесе бит уйлый, 1 балла табыргамы юкмы, акча булмагачтын. Стары родящие булалар уже күбесе, шуңа күрә, а хәзер менә пособие булса, күбрәк баллар туа. 2 баланы табырга җыенам февральдә. Бу яңалыклы бик яхшы дип уйлыйм. Бала көтүче кешеләргә. Яңа елдан соң тууы ана һәм баланың Россия гражданины булуы шарт. Аннан соң гаиләнең керемен саныйлар. Ул төбәктәге яшәү минимумыннан чыгып исәпләнә. Әйтик, 3 кешелек гаиләдә керем кеше башына 13713 сумнан артмаска тиеш. Әти, әни һәм бала 3 кешегә менә шул сумны карыйсыз да, һәм инде безгә мөрәҗәгать итәсез. Һәм инде ай саен 8490 сум каралган. Бу максатларга Россия бюджетыннан 21 миллиард, республиканыкыннан 475 миллион сум акча каралган. Быел республикада 1 бала 18 меңнән артык гаиләдә туса, шуларның 4 меңнән артыгы аз кремлеләр. Инде киләсе елга да фаразлар билгеле. Тәүге сабыйы туган якынча 4700 гаилә яңа төр социаль түләүгә дәгъва итә алачак. Бу яңалык илдә туучылар санын арттыру өчен президент Владимир Путин керткән тәкъдимнәрнең берсе. Үзгәрешләр ана капиталына да кагылды. Ул 2021 елның 31 декабрьне кадәр гамәлдә булачак. Демография – это интегральный, во многом ключевой показатель состояния экономики и социальной сферы. Чувствительный индикатор любых перемен в государстве и обществе. Яңа елдан ана капитал акчаларын шулай ук айлык түләү буларак алып була, аз кремлеләргә пособие балага яш ярым булганчы түләнәчәк. Айлык түләүгә документларны ана капиталын алуга гариза язганда ук рәсмиләштерергә мөмкин. Соңга калмау мөһим. Уже 6 ай тулса, түләнү башлана гариза биргәннән көннән соң. 6 айга кадәр булса, бала туган көннән. Беренче һәм икенче сабыйын яңа елга аяк баскач табучыларга инде бала тудыру йортында ук мәгълүмат кәгазьләрен таратачаклар. Игезәк туган очракта гаилә 2 төр түләүдән дә файдалана алачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Александр Валинов, Яңа Гасыр каналы. Чистай гаиләләрендә дә күңелле мәшәкатьләр. Бүген монда 36 гаилә яңа елга яңа фатирлы булды. Фатир ачкычларын туган торак, тузган торактан күчерү программасында катнашучыларга тапшырдылар. Моңарчы алар авария хәлендәге иске торакта гомер кичергән. Быел биредә мондый шатлыклы вакыйгалар шактый булды. Моңа кадәр Чистайда 155 фатирлы бер йортны ачканнар иде инде. Җир мәсьәләсендә аңлашылмаучанлык булмаска тиеш, бездә өчен ачыга алмасалар, федераль дәрәҗәдә хәл итәчәкләр. Татарстан шикләре мәсьәләсен шундый язмыш көтә. Авыл хуҗалыгы җирләрен дөрес файдаланмау очраклары да шактый. Кайбер районнарда мәктәп, су каланчасы, хәтта зират мәйданнарына бәйле сораулар да бар. Татарстанның җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгында узган коллегиядә бүген шундый мөһим мәсьәләләрне карадылар. Җирләр һәм шикләр ничек булырга тиеш? Нияз Рахман өйрәнде. Татарстан шиклары хакында сүзләр узган атнада гына Росреестрның еллык коллегиясендә күтәргәннәре иде. Анда Татарстан белән Ульяновск өлкәсе шикләрен күрсәттеләр. Моннан тыш безнең кайбер торак пунктлар башка төбәкләр эчендә урнашкан. Мондый хәл булмаска тиеш, ди министр. Данный вопрос может быть решен только на федеральном уровне путем установки. Аларны бит башка регионнарга бирсәң, ул халыкта хафалану китереп чыгарачак. Төбәкләр арасында коридор булдыру шулай ук мөмкин түгел. Бу мәсьәләне җир турындагы законга үзгәрешләр кертеп, федераль дәрәҗәдә хәл итәргә кирәк. Җир белән бәйле мәсьәләләр шактый дип белдерделәр коллегиядә. Закон бозу очраклары да юк түгел. Берәүләр исә аны тишенчә файдаланмаса, икенчеләр исә аны гомман ала алмыйча интеге. Сүз яшь гаиләләр хакында бара. Хикмәт шунда, аларны бирергә муниципалитетларның җирләре юк. Моны да федераль дәрәҗәдә генә хәл итәләр. Федераль җирләрне бүлеп биреп, Казан шәһәрендә дә яшь гаиләләргә участок алу катлаулы. Сохранение данных объектов возможно при изменении технических параметров трубопровода.
Барлығы 2000-нан артық шондай участоклар болдырылашақ зур дәрвишлер ауылында 300 майдан әзірләділәр. Хәм енді көп балалы ғойлеләрге бірі де башладылар. Жерінің үстіндегі нәтігіл астында да бүгін сұрау тудырған мәсәлелер бар. Шуларының бірсі газлинилары яқын орнашқан тұрақ пунктылар. Бүгін исаларын саны республикада 2000-нан артық. Оларын соқлап бұла бары дектейші документлары болса, хәм тәләпләр соқланған шырақта дейлер. Жерешлерін тәртіпті хәм контролді тұту үшін бірдем электрон базы болдыру керек. Учитывая комплекс накопившихся вопросов в этой сфере, считаю, что вопрос внедрения единой республиканской информационной системы по учету и управлению имуществом давно назрел, нуждается в скорейшем разрешении. Дәулет мелкі білен идарайтын нәтижесінде Татарстанда 2017 жылда бордығы 800 миллион сумға яқын табу шылына. Бұсанлар планда болғанынан юғарырақ. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңауға сыр каналы. Бүгін Бұлғарда қолдық суларыны шестарту құрылмасы ашылды. Комплексіні капиталь түзіклендіру бойынша бірінші шілер 2014 жылда дәулет программысы бойынша башанған еді. Құрылманы яңарту 35 миллион сумға түшкен, оқшалары республика бюджетінан бөлі берілі. Комплекс тәулігіне көпмі қолдық суларыны шестарту алу күшіне ие. Бұлғардан Руслан Хысындинов. 8500 кіші яшаган Бұлғар шахарында бүгін шираттағы бейрем кеше екі үртіні қолланылышқа тапшырсалар, бүгін қолдық суларын шестарту комплексін аштылар. Хәзір береді тәуелігіне 500 куб метр пішырақ суларын шкәртіп болашақ. Ишчілер капиталь түзіклендіру көз ашып емғаншы баш қарылды дей заман шәжи қазлар әлік түшілеріне дә кірмеген. Мен мында 10 елден артық ішлем мастер болып, қалдық су чистарту бинасын тізіліп біткенін көптен кеткен егінде. Мында жиде кіші ішлейбіз, ремонттансын ішлер бек жинілайды. Келесі елді Бұлғарда қунақана ашылашақ, туристлар саны да елдан ел арта дейлер. Шуңада мұндай құрылма бірде бікте керек еді. Өзің президент 39 программысы бар, шуның 30-ында біз қатнашабыз. Бұл керек ешін ке, мұна мұнда әлік советлар сайды вақытында мәсіз комбинатының ашысында бар. Ол мұндай төгіз, шыда татарының анда мұнда просто иловыйны бұалар бар, шында бүтін әсе шында анасын ұлға кетедір енді. Әш кәртілген соның анализін күн сайын мақсус лабораторияда текшірелер. Бұл көртел примерінде көрсетесім келе менім сізге. Лабораторный показателер біздің мұна деген, ашысының сооружыны үрияңа, ішін бүтін технологический процессын алмаштырдық, значит, иловый площадкаларыны яңадан түсідік, мұнда қазір екінші елға биопродты қойып жіберсек, мұнда, значит, ұрыпный стандартқа тұры кетіріп шестартырға бола. Қалдық суларын шестартуының ең соңғы этабы нәк бірі де башқарылар, сулар шестартылғаннан соң ол Еділ елғасына шығып кете. Бұл мұндай құрылмаларыны Бейіктау білен Юғары Ұслан һәм Ақсубайда яңартырға үлгірділер енді келесі елға шырат Тәтіш, Мамадыш, Әлкей һәм Яңа Шишме районларында. Бұлғардан Руслан Хысындинов, Андрес Синталисов, Яңаға сыр каналы. Суд утрышын қабат көшірділер енді қазір келесі елға башқаланың арқылы базар ұрамы 74-ші үрт қамзаречі идарашы компании сорасындағы ғауғаға қоманлықта қойылмай. Фатир қожалары подвал тулы су и подъезд ішікләрі бұзланып қатып әсерлікті қолабыз деп зарлана. Идарашы компанияға бойыл 60 заявка бергенлер тек нәтижесіз. Халықны су таша әзілілер. Бүгін екінші утрыш болды идарашы компанияның мәхкәмеге тапшырған документларының көшірілмәсі бек сифатсыз. Тиртай шәушілерді қызмет көрсетушілерді нәрсе тәләп етті түгелірек етіп язарға керек. Шуларыны сәбәп етіп утрышыны көшірділер 12-ші ғинверге қадар. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз. Олдағы минутларда. Ерлеріні кім қойғыртырға тиеш? Қатын қыздардан тұрайынды көбірек. Олары терге тиеш, олар өздері ермей. Не ішін келесі еліні республикада ерлер сәлеметлігі елі деп иғлан етешекләр. Гүзел әлімі білішті. Даниил робот, Денис велосипед. Қышпа байдан не сұраған болсалар, шуны алып келген. Я очень благодарна Дедушке Морозу, потому что я все время верила в него. И все-таки это моя мечта существовала, чтобы его увидеть. Балаша қияларының тұрмышқа ашу сырын Перизе Мәжитова білді. Россия президенті сайлауы уақытында участокларда комиссия ағзалары барысы да мақсус көкірек томғасы білен ерейшек. Бұл қақта бүгін өзек сайлау комиссиясы рейсі Митхат Шахи Ахметов білдірді. Хәм бірінші көкірек білгілерін ол республика комиссиясы ағзаларына тапшырды. Томғада 18 мартта Россия президенті сайлауы деп язылған. Ол участокларда саяси оқиғаны ұйыштырушылық 21 мыңнан артық комиссия ағзаларына беріледі. Халық сізді нақ шул томға ұшатын тонор деп білдірді Митхат Шахи Ахметов. Участок комиссиясы ағзалары әлігі көкірек білгісін бюллетендегі тауышларына сонап бітіргенше тоғарға тиеш.
Республика 2018 жыл сайлауында Россиянын хазыргы президенти кандидатурасын якларга ниетли. Фарид Мухаммедшин бүгін Татарстан яңа ғасыр иштимағи харакат тұтырышында шулай деп білдірді. Татарстан 2017 жылын уңышлы тәмамлы деуіл, иқтисады яптан Россияда 6-шы орында. Елға нәтиже яса, бұйыл түп оқиғаларының бірсі деп Конституцияның 25 жылығын белгілеп өттілер. Республиканың түп законы Россияны кіннен бір елға олдара қабыл етілген бұл біздің дәулетшілік белгісі. Татарстан яңа ғасыр харакаты да Россияның федератив дәулет болып сақлануын яқлады, дейді Фарид Мухаммедшин. Келесі ел Татарстанда ерлер сәлеметлігі елі деп иғлан етілешек, шынке оларының ғымыр ұзынлығы қазір қатын қыздарныңына қорағанда 11 елға қысқарақ екен. Республикада кішілі затларына қойғыртып, мақсус өзәклер ашыларға тиеш, бұл қақта бүгін министр Әділ Вафин қабар етті. Табипқа шыратта отыру уақытта 10 минуттан да артмай ешек, маңайында Дустана Сырхаухана проекті ярдамында ершірге жиналар. Яңалықлар хақында Гүзел Әлімова. Тын алу ауырлашқан еректе өзін сіздірте қан басымы да ойны. Ерлер ауру яқыдан түтмеше табипқа бармай. Нәтижеде кішілі затлар қатын қызларға қорағанда озырақ еші. Орташа 11 елға. Қатын қызының ел сойын гинекологқа барыға ғадәті бар. Ол бек дұрыс ғадәт. Ләкен не ер кісі бүгін оралық яңына бармайда, ойламайда барарға. Аларын біргіне себебінде менің бақыт жоқ деп айтылар. Қатын қыздардан тұрайынды көбірек. Олары тергеті жалар өздері ермей. Қазара бұл сөйімінен. Ішлейбіз бе, дүния қуабыз, онлар енді сұң бұла. Мұшынат береш. Ерлерінің соқларға керек сәлеметлікке бейтарап енді біз. Республикада келесі елға ерлер сәлеметлік өзеклері ашылашақ. Барлық білгішілер білен. Уролог білен, кардиологлар білен, диагностлар білен, лекен психологлар да боларға тиеш. Әміне шират шоңа табипқа ермем деп әйтуіне министр Сылтауғына дейді Татарстанда бұйыл Дустана Сырхауғана проекті шылы башылады. 74 объектқа ремонт жасалған. Нәтижеде 2 миллион кішіге қызмет көрсету сифаты өзгәрі. Оларда қазір регистратуры йоқ. Шафқат тұташы ауру білен табип янында түгіл. Коридорда оқ оралаша. Ауру табипқа ширатта 10 минуттан да артық отырмасқа тиеш. Язылып келген ширақта. Біздің бүгін қойсы бір поликлиника бойынша 30% езіле да келмейді. Ол дұрыс түгел. Сырхауханаларын тізіклендіру программасы республикада келесі елға да ішлеяшек. Мұнан тыш Қазанда 2 яңа объектті тізірге жиыналар. Яңа Савин районында балалар, Әкиров районында үлкендер сырхауханасы. Гүзел Әлімова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін сәлеметлік сақлау министрлігі журналистлар орасында өткерілген конкурсқа дайым ғақ ясады. Ол екінші ел реттен өткерілі бұйыл 200-ліп үш қабыл еткенлер. Шылар орасынан 30-лы сойлап алынам. Татарстан қабарларынан біздің қызметтәшіміз Гүзәл Әлімова шатанып қаракат итем номинациясында жеңушілік табылды. 2017 жылда Татарстанда 2 триллион сумлық продукция жетіштірілген бұраси түбәкләр орасында 6-шы орында деген сөз бүгін Республиканың сәуде сәнәғәт палатысы ұзы барушы елға емғақ ясады. 2-шы ел реттен ең алдыңғы шмәкәрлеріне Александр Таркаев есімдегі премиевлен бөлеткілер. Татарстанның иқтисад министрлігі, муниципаль бірәмліклер советі әм сәуде сәнәғәт палатысы ұртақ ішшәліні қолып баруға негізленген келешуді имзалады. Сәлетлі оқытушы балалар үшін зұр табыш, сәлетлі мәктәп директоры республика үшін зұр қазаныш. Бүгін Татарстанның мәғариф һәм фән министрі Рафис Бұрханов өз ішлерінің ұсталары болған мұғалімлеріні бөлекледі. Олар кімнер, қойда һәм нешік жеңу яулаған? Шылпан Қасымова репортажында. Александр Филиппов оқытушы хынарын кішкенеден өзіте, яратқан фәннәрі химия һәм биология була, сыңнан психология фәнін өзләштіре, бұл өлке оңа айрыша оңыш китерген. Ул Россия бойынша өткәрілген педагог-психолог 2017 конкурсында лауреат. Всероссийский конкурс очень был интересен. Менің үші бұл конкурсты қатнашы бекзір тәжірибе тұплау білен бір. Қызметтәшілер білен орылашы оларының ашық дәрістерін тұңлауғына ней тұра. Мен мұнда өзімнің білім дәрежесін текшірдім. Бұйыл конкурс бірінші тапқыр коррекция мәктәпләрі орасында да ұздырылды. Онда бүтін Россия бойынша 600-дан артық тірнәкләндіру өзәкләрі һәм интернатлар қатнаша. Елизавета Ласточкин есіміндегі мүмкінліклері шикілі балалар интернат мәктәбі бірінші бишлікке кіре. Бұл конкурсында қатнашыр үшін проект жақларға керек еді. Бұл проектқа біз бүтін өз ішібізіні көрсеттік. Нешік біз балалар білен шілейбіз, нешік бізнің оқытушылар ішілей, нендей бізнің материал-техник базы бар. Оларының іші барымыз үшін де бек шатлықлы, шынке олар оқушылар үшін ғана түгіл, бұл білімні өзілерінің коллегалар үшін де алып қайталар, оларың білен бөлішелер, әлбетті бұл шатлықлы хабарлар біздің үшін
декабрьда ғана болмас деп ойлайбыз. Темірболат Самирханов, ел директоры 2017 конкурсы финалисты. Ол IT-лицейін жетекли. География наших школьников расширяется. Біздің лицейда 300-ден артық бола білім ала, олар һәр уақыт олимпиадаларда қатнаша. Оқытушылар да актив, бұл біздің ортақ жеңуіміз. Бүгін жеңушілер мақтау грамоталар білен бөлекленді. Оқытушы қынары ауыр хәм қырметке алайық. Негін әшіләсәк та, олар берген білімлерге таянабыз деп асылықлады министр. Мұғалимлер фұрсаттан пайдаланып, өзлерін бұршаған сұрауларын хәм тәғдинәрін де бер алды. Рафис Бұрхандов аларыны келешекте иқтибарға оларға шандырды. Шылбан Қасымова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Сабыйларның хатлары қыш бабайға барып жеткен. Бүгін Қазанның Дуслық приютында дәваланушы балаларға яңа ел бүләкләрін тапшырдылар. Олар ата-ана жылысынан мәхрүм қатлаулы тұрмыш шартларында қалған. Қыш бабайға адресланған хатларын хайри акциясы негізінде президент Рөстәм Миңнеханов белән Дәүләт Советы депутатлары да оқыған иде. Бір атна узарға үлгермәді, олар бүләкләрне эзләп табып иесенә тапшырды. Кімнің нинди хыялы тұрмышқа ашқан? Фәйрүзә Мәжитова барып көрді. Дуслық приютында уақытлыша тәрбиеленуші балалар қыш бабайға хатны 2 ай элек язған. Нихаят бүгін қыш бабай келіп сабыйларының қиялларын тұрмышқа ашырды. Әлеге балаларының қыш бабайға адресланған хатларын хайрия акциясы қысаларында узған атада депутатлар оқыды. Оларға президент та қошылды. Міне ол шыршыға әленген тілекләр. Рөстәм Миңнехановқа Данил есімлі мала язған хат ілекті. Ол яңа елға робот сұраған. Әдәулет Совет рәйісі Фәрит Мұхаммәтшин исә велосипед рәсімі түшірген хатыны оқыды. Бір атын аузарға үлгірмәді, 5 яшлік Данил қолында президент алып берген робот. Ойыншықны ол 1 минутқа да қолынан ұшқындырмай. Мультиклардан қорап біле, нәк ол тілегені болған үзі қызыл, үзі ота, үзі ерей. 9 яшлік Денистің да қиялы шыңға ашты. Велосипедіне оңа Фәрит Мұхаммәтшин бөлек етті. Жәйін де, қышын да әлдіртіп бола тұрған. Я именно хотел такой велосипед. Мне принес Дед Мороз. У меня маленький был велосипед. На нем тяжело кататься было. Я попросила Дедушку Мороза вот такой блокнотик замков, как у меня очень много секретов. Александрға блокнот та, фломастерлар да, помада да, крем да бүлекке. Она попросила блокнотик с замочком. Ул юзаклы ашкышлы блокнот сыраған иде. Ондайлар кебетлерді ғымымен йок. Ашкышлысы бары, нәк мене юзаклысы йок. Аптырағаш заказ білен ішлетіп алдым. Новый год – это праздник. Йоңа йыл ол мұғжизалар береме. Біз депутатлар әлігі балаларының хиялары да шынға ашырға тейіш деп санадық. Әмінің үшін қолдан келген ішледік. Әлігі балалар әнін азымнан мәхрүм. Яңа ел мұғжизасы оларда хиялар шынға ашуына шаныш уята. Фәрзе Мәжитова, Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шынды мәхрүмет спорт яңалықларын менің коллегам Илдар Сафиуллин жеткірір. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Тізден яңа ел каникулары келіп жетешек, балалар спорт білен шұғылданашақлар ма? Әйе, балалар үшін қышқы спорт түрлері білен шұғылданған мүмкіндіктер туралашақ. Спорттағы бұған башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Гүзел Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт 11 Санкт-Петербургта. Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы 7 январ Мирный, 8 Юдина, 9 Лоеш, 10 Ешелюзен, 11 Юнус Меданият Сарая, 18-19 Орша, 22-23 Болташ, 24-25 Соба, 29-30 январ Кукмара. Мәскәүнең Никулин циркы тәкъдим итә. Карина Артур Багдасаровларның яңа ел программасы. Планета Унеш. 8 январга кадәр Казанда, Татнефть Аренада көтәбез. Габделфәт Сафин. 2 бишле. 4-нче һәм 7-нче январ, 1-нче февраль Казан, 12-се Азнакай, 13-се Лениногорск, 14-е Бөгелмә, 23-нче февраль Мәскәү Космос, 5-нче, 6-нче, 7-нче март Казан, 21-нче, 22-нче март Яршаулы, 28-нче март Түбән Кама, 20-нче апрель Ижевск. Белкада Европа коллекциясына зур ташламалар. Германия һәм Грециядан уникаль сыйфатлы чашка туннарга 50%-ка кадәр ташлама. Сезнең Европадан туныгыз булачак. Белка, Татарстан җиде. 5-нче гыйнвар Тинчурин театры Мирсәямир әсәре буенча куелган Шаян гөл Шаян спектакленә чакыра. Билетларны театр кассасыннан яки рәсми сайттан алырга мөмкин. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11 Санкт-Петербург. Эдельвейс уже 25 лет радует вас низкими ценами. В честь наступающих праздников мы дарим новогодние скидки до 50%. Эдельвейс, если знаешь цену деньгам. С Новым годом! Ялгызлык ауыр қозап, ерек өзіліп зұр хис күті. Тек язмыш бөләген қабыл итерге әзірмі сонбыз. Тұрмыш мәңгілік сұрауларын қоя.
Премьера. Синин Куздер. Сериалының спонсора «Идеал Ояк Кимы» компаниясы. Обувь от компании «Идеал». Идеальное предложение для тех, кто ценит качество и комфорт. Уникс баскетболшылары 2017 жылғы оқырғы ойында жеңілерін байрам етті. Европа Кубығының түркім этабындағы емуқақлау турында Қозан клуба турында Италияның Фиат командасынан үстен шықты. Нәтиже 79-72. Қозанда ұзған ешрашуда Уникс әлгі күндәшіні 101-ге 93 көрсеткіші білен жеңіп шыққан еді. Шулайтып Қозанылар өз түркімінде 2-ші орында қолды. Әхәзір күреш турында мәғлімет. Билбаулы күрәш бойынша дөнья чемпионатынан Қозанда бірінші тапқырғана ұзылы түгел, мұндай холығыра дәрежедегі ярыштар ұйыштыру нәтижесінде тәжірибәлі күрәшшілер білен бір рәттен ешөсмірлер де тәжірибе топлый һәм жеңулерге ирешә. Егетлер арасында айрыша мауықтырғыш ярыш күзетілі Қозан егеті Илнар тәжірибәлі күрәшшілердің бірсі, ол Қазақстанда барлық күндәшлерін жеңіп шыққан еді. Мұнда да ол кілем хижасы боларақ сынатмасқа тырыша. Бірде біраз жеңілірек болар деп ойлайм. Шулай да бір нәрсені олдан айтып болмай, күндәшлер бик күшлі, һәр кім жеңуге ұмтыла, жетди әзірлік белән килгәннәр. Элегерек барлық алтын медальләрне Россия пәһлеваннары яуласа, хәзер чит илләрдә дә күчле спортчылар барлыкка килде. Елдан ел келәмдә көндәшлек арта бара. Күтүп алынган кышкы каникулны спорт белән шөгыльләнеп, төрле ярышларда катнашып та үткәрергә мөмкин. Хоккей белән мавыгучы укучылар бу көннәрдә җиңүчеләрне ачыкларга җыена. Шәһәр күләмендә узган беренче турнирның финалы иртәгә башкалабызның Идел буй районындагы 150-нче мәктәп янында оештырыла. Чараның максаты ишек алды командаларның ярышу дәрәҗәсен үстерү, хоккей белән мавыгучы яшьләрне профессиональ биеклеккә чыгарырга ярдәм итү. Киләчәктә алдынгы командаларның алтын алга турнирында катнашу мөмкинлеге дә бар. Тантаналы чара иртәгә көндезге сәгать 1-гә билгеләнгән. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы чыгарылышы. Пәнҗешәмбе көнне һава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Данил Мастер республикабызда яшәүчеләрне якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Һәм шул уңайдан ташламалар бүләк итә. Бары тик 9 гыйнварга кадәр ДМБЛ паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Станиорама, 23-нче йорт. Телефон 2-67-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якынчыгышта болытлы һәм яумчымлы һава торышы көтелә. Температура плюс 2 градус. Жылы атмосфера тәсирендә республикабызда температура күтәрелде. Төнге сәгатьләрдә уртача температура 0 градус. Төн якынчыгышта да 1 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы әгәр Жемензеле Менделеевскинада кар болыты урап үтми. Жұма күні яуын түшімнәр кеме, шулай да декабр қояшлы күнәр білән сейіндірігі ашықмай. Түнде күн батыш, орша, қоқмара, болташта, қорлы еңгір яуашақ, күн батыштан, орташа тезілікті жейл. Күнде күн батыш, бұлғар, бұа шүпірәлді хава шартлары біраз өзгері, температура плюс қаныны. Татарстанның өзек районлары шестай нұрла тоқсыбайда бұлытлы хава, ұрыны білән қор яуы күтілі. Халық сынамышларына шансақ, декабрда тамшы тамса, яссын келер дейлер. Шулайда иң мұхимы көңілерді яз болсын. Шулай оқсызны иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Иқтибар, Қозанда газ автомобиллері Луидор автоузегі ашылды. Газ автомобиллерін әлекігі бәйеден сатып алырға ашығыз. Қозан шахары ғашы қорамы 7-ші үйір. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр «ГАЗ «Луидор» Казань». Улица Гашика, 7, Сибирский тракт, 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмисезме? Кукмара сәүдә маркасының заман шаһа матур аш-су савыт сабасы һәрбер идә алыштыргысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә кыйып ясалган алюминий савыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400
бізден артық товар бар. Ел хам туризм үшін бізекле қатламлы сауыт саба хэм ипип шыру формулары. Ендік спагоды мәғлеметі бойынша баш қалабыз қозанда қор яуашақ. Плюс 2 градус күні екін батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы трекіміш бағанасының 755 мм тәшкелейді. Хауаның дымлылығы юғары 92%. Жердің магнит қаратыныш. Шылай ұқсызның ықтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғлімет. 12-ші номерлі түзі монтаж идәресі Приволжский трак комплексында яшәушілеріне яқынлашып келеше яңа ел білен қытлый. Бәхет һәм ғойлай менлігі тілей. Сізді Иділ ярындағы үртің бәхетлі фатыр иесі болырға ашығыз. Яңа елға яңа фатыр білен. Мир вашему дому желает всем жителям Татарстана строительно-монтажное управление 12. Поздравляет с Новым годом и приглашает присоединиться к счастливым новоселам ЖК «Приволжский». В Новый год, в новой квартире.